Елімізде халыққа қызмет көрсететін 6-шы цифрлық орталық ашылды. Енді павлодарлық тұрғындар да электрондық мемлекеттік қызметтерді оператор мамандарының қатысуынсыз өз бетінше ала алады. Open Павлодар цифрлық қызметтер орталығының жұмысы толық автоматтандырылған. Осы жерде аймақтағы мемлекеттік органдардың фронт-офистер жұмыс істейді. Қазір республикамызда 740-тан аса мемлекеттік қызмет түрлері бар. Солардың 455-і электронды түрде көрсетіледі. Жаңа орталықта сандық технологияның көмегімен электронды цифрлық қолтаңбадан бастап, мемлекеттік қызметтерді алудың барлық түрін кезгерген адам үйрене алады. Нәтижесінде мемлекеттік қызметші мен қарапайым адамдар арасындағы бармақ басты көз қысты әрекеттер тыйылмақ. Ол тұрмыстық жемқорлықты жою, азаматтарға қолайлы жағдай жасау мемлекеттік органдарда. Екінші бағыты ол жаңағы қоғамдық бақылауды арттыру. Үшінші жаңағы азаматтардың сыбайлас жемқорлық қарсы мәдениетін қалыптастыру.